Бәріне сәлем. Патрульдік полицейлердің айлығын 100 мың теңгеден 320 мың теңгеге дейін көтереді деген ақпарат шықты. Енді желіде көбі Марғұлан Сейсенбай сияқты елдегі мұғалімдер мен дәрігерлер осындай жағдайға қашан жетеді екен деп жазып жатыр. Міне Мұрат Әбенов те, егер мұғалімдерге көбірек айлық төлесек, онда полицияға азырақ ақша жұмсар едік. Білім саласында жұмыс істейтін 500 мың адамды кемсіте беруді қашан қоямыз деп айтыпты. Ал Амангелді Салиұлы бейбіт шеруге шыққан кемпір шал мен бала шағаның қолын қайырып түрмеге қамайтындарды әбден риза қылу үшін айлықтарын көтеріпті. Осыдан ақ қазіргі билік бүгін ғана ойлап отырған көреміз деп жазып қойды. Жанат Есентаев та айлық аздар көшеге шықса, оларды айлығы көп полицейлер қуатын заман келді деп айтты. Бірақ Данар Ахметоваға ұқсап, полицейлердің айлығын сөзсіз көтеру керек, ондай бастаманы қолдаймын. Бірақ алдымен реформа жасап, ол саланы жемқорлықтан тазартып алайық деп айтқандар да болды. Арман Шорайт болса, әлеуметтік проблеманы шешудің жолы жағдайы төмен көпбалалы аналарды патрульдік полицей қызметіне орналастыру керек деп әзілдеп отыр. Сонымен мені бүгінге осы. Азаттықтың желідегі парақшаларына лайк басып, пікір жазып тұруды ұмытып кетпеңіздер. Келесі кездескенше.